Саламатсыздар ма, қадірлі көрермендер, назарларыңызда әдеттегідей Жан сарай бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың қонағы Құрманғазы атындағы мемлекеттік консерваторияның түлегі. Сол консерваторияда халық әндері факультетін бітірген әнші қыздарыңыз Гүлбаршын Тергеубекова. Гүлбаршын енді халық әндерін насихаттап жүрсін, дәстүрлі ән өнерін. Бізде қазір көбісі эстрадаға бейімделіп бара жатқан сияқты. Өзіңнің осы тұрғыда үлес салмағың қандай болып отыр? Үлгерімің қандай болып отыр? Қазіргі жастарға дәстүрлі ән керек пе екен? Әрине, бірден бір айтар едім, қазір жастарға дәстүрлі ән керек. Ғасырлар бойы жалғасып келе жатқан ата-бабаларымыздың тастап кеткен бізге мұрасы ғой. Соны енді бізге тастап кетті. Біз соны жалғастырушы, енді бізден кейінгі ұрпақтар жалғастырады. Сондықтан бұл халық әнін біз әлі де болса насихаттап беруіміз керек. Ізденіс қандай болып жатыр? Енді қазір заман өзгерді, жалпы жастардың да ойы, көзқарасы басқаша деп жатырмыз. Қазіргі дәстүрлі әндерді орындаушыларымыз көбіне эстрадаға қосақтағанды тәуір көреді. Халықтық әуендерді тап өзінің табиғи бояуынан өзгертіп жасағанды тәуір көреді. Осыған алып қосарың бар ма? Мен бірден бір айтар едім, халық әндерін жалпы бұзуға біздің ешқандай қақымыз жоқ. Өйткені айттым ғой жаңа, ол ғасырлар бойы жалғасып келе жатқан әндер. Халық әндерін оны эстрадамен орындаса да өзіндік әуені, ақшамын, ырғағын қалтырып орындау керек деп ойлаймын. Қазіргі енді өмірдің сұранысы талабы дейді, соған қарап, соған да қарауымыз керек. Енді жалпы әуенін бұзбау керек қой ырғағымен. Халық әндерін енді бала кезімнен айтамын. Халық әндерін мен өзім өте жақсы көремін. Ал енді қазір өмірдің талабы, сұранысы енді басқа болып жатыр ғой. Көп эстрадаға салып, өңдеп айтып жатыр. Оған да мен бір жағынан қарсы емеспін, тек әуенін ырғағын бұзбаса деп ойлаймын. Халық әндерін айтқан кезде біздің кейбір орындаушыларымыз тек қана дәстүрлі әнмен халыққа жақсы жаңалық жасауға болмайды, ол өте қиын дейді. Халықтың тыңдауы қандай? Енді дәстүрлі ән деген кезде біздің көз алдымызға сонау жаңа ата әжелеріміз тыңдайтын ғана ән келетін сияқты. Ал жастарды бұдан алшақтатпау керек қой. Дәстүрлі ән дегеніміз енді айтып жатырмын ғой.
сұранысы дәстүрлі әндердің жоқ деп айтуға болмайды. Өзіміздің тыңдаушыларымыз бар, көрермендеріміз бар. Дегенмен де көп жерлерде аранжировка мен жаңа өңдеуде жасалған әндерді көп сұрап жатады. Қай концертте болса да домбырамен ән орындаймын десең, бірден бір сұрайды, аранжировкадағы әндеріңіз бар ма дегендей. Дегенмен де домбырамен айтатын орындаушылық мектептің сұранысы аз болып жатыр. Қара домбыраны қолыңызға алғаныңыз қай кезет? 5 жасында ән айтсаң, домбыраны үйренген кезің қай уақыт? Мектеп қабырғасына барғанда содан бастап үйрендім мен домбыраны. Ауылда әнші қыз атанған шығарсыз? Ауылда енді бәрі біледі, енді туып өскен жермен Қарағанды облысы ғой. Қарағанды облысының енді бала кезімнен көркем өнерпаздар үйірмесіне қатысып, барлық концерттерде қатысып жүретінмін. Әндерің репертуарың арқаның әндері ме негізінен? Жалпы мен репертуарымда арқаның әндері, оның ішінде біраз әндер тіпті орындалмай кеткен әндері де бар. Олар Рабиға, Сажида, Жаңал Омарова, Рабиға Исімжанова, Жаңыл Қартабаева дейтін апаларымыздың әндерінен қазір сирек орындалады. Осы әндерді менде репертуарымда көп. Ұлттық мемлекеттік Құрманғазы атындағы консерваторияның түлегі болғаннан кейін ол жерде ұлағатты ұстаздардан тәлім алдың. Ұстазың кім? Мақтануыңызға болады. Мен ұстазым халыққа белгілі, халық әртісі профессор Қайрат Байбосынов ағамыз. Сол Қайрат ағамыздан үйренген әндерім өте көп. Дегенмен де өз жолымды тауып, әрбір әнші негізі бір-біріне ұқсамау керек қой, өзіндік жолы болу керек, өзіндік дауысы болу керек. Сол себепте де мен өз жолымды іздеп, бір енді өз жолымды тауып кетсем
деп айтуыма болады. Байбосынов ағамызға ұстазыңыз болғаннан кейін кір келтірмейтіндей өзіңіздің сара жолыңызды жақындап келе жатсыз ба, әлде таба алмай жүрсіз ба? Жақындап келе жатырмын, өз жолымды тауып келе жатырмын деп ойлаймын. Сізде енді тағы бір айтатын нәрсе, осы мемлекеттік консерваторияны бітіргеннен кейін ұстаздық қызметпен әрі қарай жалғастырмадыңыз ба? Біздің көп өнерпаздарымыз өзінің өскен ұясында өзінің ұстаздық қызметімен, тәлімін, тәрбиесін беріп жатады. Сізде бұл жағынан ұстаздыққа деген жақындығыңыз бар ма? Мен өнер академиясында 95 жылы бітіргеннен 2000 жылға дейін жұмыс істедім, ұстаздық қызмет атқардым. Көптеген балаларды, өнер сахнасында жүрген жастарды тәрбиелеп, өнер академиясы болғаннан кейін онда қай спектакльге барсам да театрымызда біздің халық әндері орындалып жатады ғой. Сол халық әндерін үйретіп, қазіргі кезде әрбір облыстарымызда өзінің өнерлерін көрсетіп жүрген жастарымыз бар. Осыны дейін хабарласып рахметтерін айтып жатады. Жалпы дәстүрлі әндермен енді халықты да сусындатуымыз керек. Тамаша ұлттық дүниені бояуын өзгертпей жасауымыз керек. Концерттік бағдарламалар жасауымыз керек. Біз байқаймыз, мына республика сарайында көбінесе эстрадалық жанрға көп орын беріледі. Дәстүрлі әндеріміз кейде айқап деп бас шайқататын деңгейде. Өзіңіз осы жағынан ойланасыз ба? Тек қана дәстүрлі әнмен, тек қана осындай ұлттық дүниемен концерт беруге бола ма? Қазіргі кезде енді мен білмеймін, болашақта болуы мүмкін деп өзім ойлаймын. Қазір сеніміңіз аз ба? Қазіргі кезде сенім аз. Өйткені айтып отырмын ғой жаңағыда, әрбір концертте домбырамен ән айтамын десең, аранжировкаң бар ма, домбыра бізге керек жоқ деп айтып жатады. Оны ашық айту керек деп ойлаймын. Сол себепті енді мен де бір-екі клип жасап, өздеріңіз көріп жүрген Гүлдара, Сандуғаш клиптерінде аранжировкамен ұлттық дәстүрді бұзбай шығардым деп ойлаймын. Сол әндердің өзінде де сұраныс аз болып жатады, енді қанша аранжировка десең де. Енді білмеймін. Жалпы дәстүрлі ән орындаушыларды неге үлкен концерттерге шақырмайды? Неге халықтық домбыраны насихаттамайды? Сіз осы жағынан кішкене аз-кем тілесіп көрдіңіз ба ұйымдастырушылармен? Ішіңізде өкпені аз тудырған да шығар бұл жағы? Ондай кездерде бір-екі рет болды менде. Мақтап қоя береді енді. Жақсы деп концертке келген кезде басқа бір әншілер өтіп кетеді эстрадамен. Ондай да кездер болды. Сол кезде бұл қиындығы көп, өнерді тастасам ба екен, маған өнер қол емес ау деп қиналған кездер болған жоқ па? Ондай кездер мен әрине болды. Осы қалай болады екен, осы домбырамен айтып, осы ешқайда сұранысы да аз деп ондай кездерде болды. Бірақ та енді біз туғаннан қанымызға біткен дүние, бұдан енді кете алмаймыз. Байқаймын, осы қазір еш жерде сұраныс жоқ деген домбыраның өзі той-томалаққа қажет болып жатады. Ән айтуға, тойға шақыра ма сізді домбыраңызбен? Сирек ондай кездеседі. Қандай жанрда айтады деп сұрап жатады Гүлбаршын. Эстрадасы бар ма екен, жаңағы аранжировкамен айта ма екен әндерін деп сұрап жатады. Оны домбырамен десек, дегенмен де қалып қойып жатамыз.
сіздер отбасыларыңыз, жанұяңызды білсек, отбасында да өнерлі жанұядан өскен шығарсыз. Домбыраны жақсы көріп, халықтық әнді. Енді мен дүниеге келгенде, мен әкемнен сүйінші сұраптым. Ұлы бала дүниеге келді деп. Әкем енді қуанып келіп қараса, қыз болып шыққаннан кейін сондай ренжіген екен. Өйткені семьямыз 11 баламыз, соның 3-і ұлы бала, 8-і біз қызбыз. Осы қызымның атын өзім қояйыншы деп, Гүлбаршын Ақпанованың есімімен қойған екен. Гүлбаршын Ақпанованың есімін беріп, енді Гүлбаршын Ақпанова дейтін өздеріңіз білесіздер, өте белгілі әнші, халықтың ең сүйіп тыңдаған әншісі. Сол кісінің есімін берген. Ал енді біздің өз отбасымызға келетін болсақ, біздің де семьямызда барлық ән айтады, домбырамен айтады, баянмен айтады, бәрі әнші деп айтуымызға болады. Дегенмен де кәсіби деңгейде олар өнерді қумаған, мен ғана кеткен өнер жолына. Ата-анаңыз өнерге қаншалықты жақын? Балалармен бірге ән айтып отыратын кездер болатын бе еді? Әке-шешелеріңізді мақтауыңызға мүмкіндік бар бүгін? Енді білмеймін, енді әкемді, шешемді өзінше мақтанады. Менің анам айтады, менің сіңлілерім керемет әнші болған деп айтады. Әкеміз айтады, біздің арғы ата тегімізде әншілік бар деп. Ол жаңағы айтатын болсақ, өзінің менің атам Мұхаммедер атамыз Мәдиба Апиұлы атақты әнші, композитор, сонымен дос болған екен. Одан кейін оның бауыры, атамыз Мұхаммедердің бауыры, о кісі Майра Вәли қыздармен бірге жүріп ән салған дейді. Енді оның бәрі енді солардан келе жатқан, қаннан тарайды ғой негізінде, содан келе жатқан мектеп шығар деп ойлаймын. Нағаш жағына тартқан шығарсың бәлкім. Жігіттің жақсысы нағаштан деп жатады, ал қыздың да жаман болмау керек бұтарғыдағы. Енді мама, анамыз айтады, енді мені сіңілдерім ән салғанда Мәдениет сарайында, ауылдарда бүкіл халық тұрып қол соғып жібермейтін деп. Енді о кісілердің бәрі енді Германияда тұрады. Дегенмен де қазақ тілін о кісілер жетік біледі. Әлі күнде осы күндері барып жүрсек те, Германияға барғанда әндерін айтып, еттерін пісіріп, сөйтіп жатады енді. Шыққан қыз шиден тысқар деп жатады қазақта. Бірақ енді неміс қызы болса да бүйрегі бұратын шығар отанына қарай. Балаларын, балапандарын ертіп жиі барасыз ба? Бәлкім Гүлбаршынға гастрольдік сапар ұйымдастыратын шығар ол кісі. Ондай ойлар негізі болып жатыр. Талай осы Германиядағы гастрольдерден қалып қойдым. Себебі Қазақстанның күндері болды Германияда. Мен негізі бір баратын бір мүмкіншілігім негізі болу керек еді деп ойлаймын осы жерде. Бірақ та өкінішке орай бара алмай қалдық. Оның себептері де бар деп айтуымызға болады. Ал енді Германияда енді біздің өз мамамыз, сіңілдері, ағалары бәрі тұрады. Осы 95 жылы барып едік, жолдасымыз екеуміз, сонда таң қалдым мен жолдасым. Қазақтың тілін қалай ұмытпаған деп. Енді бір жерде айтып кететін бір енді анекдот сияқты енді. Олар айтады, біз бұрын Қазақстанда тұрғанда дейді, немісше сөйлеуші едік, балаларымыз неміс тілін білмеуші еді дейді. Қазір енді Германияға барғаннан кейін балалар енді немістің тілін біледі бәрін. Біз енді қазір қазақша сөйлейміз дейді, барлық секретіміз қазақша айтамыз. Енді бұл да бір мақтаныш, әрине қазақ деген халыққа деген бауырмалдығын, ұлтқа деген, тілге деген құрметін көрсететін шығар сіздердің де аналарыңыздың, нағашылары, жұртыңыздың. Анамыз енді орыстың тілін білмейді деп айтуымызға болады. Қазақ тілінде дәстүрдің бәрін сақтап, енді осы күнге дейін қымызы қашан барсаң дайын, бауырсағы дастарханнан кетпейді, ақтығы бәрі әрқашанда ол кісінің дастарханда болады. Осы жерде тағы айта кететін нәрсе, шешесін көріп қызын ал дейді. Әрине анасы тәрбиелеген Гүлбаршынды қолына қондырған сіздің жан жарыңыз туралы айта кетуіміз керек шығар. Жанұяңыз ол кісінің сізге деген сыйластығы сіздің өнеріңізді ма, өзіңізді ма жақсы көрген? Менің жолдасым енді менің өнерімді де жақсы көреді, өзімді де жақсы көретін шығар деп ойлаймын. Өйткені маған неге жалпы ол да бұрын кезде біраз осы 90 жылдары өнер саласында жүрген. Бас гитарада ойнаған, кейін нарықтық заман келгеннен кейін қазіргі өмірдің заманға байланысты басқа жолға кетіп қалды ол кісі. Бизнес саласында деп айтуымызға болады. Өнердің бәрін саған берейік, енді екі адам бірді өнер жолы қиын шығар деп маған берді. Өнер жолында енді дауысы бар, өнерін көрсете алатын адамдар жүру керек деп. Гүлбаршын, енді бұл жерде нағыз қолдаушыңыз, серіңіз, нағыз өзіңіздің демеушіңіз, жолдасыңыз болатын шығар, енді концерт ұйымдастырған жағдайда. Әрине менің қолдаушым ол менің жолдасым. Әрқашанда ақылдасып отырамыз.
қолдап әніңді шығаруың керек. Енді кішкене мен жалқаумын ба деп ойлаймын, жалқаушылық осы менде бар ғой дейміз. Көбінесе маған сен әніңді шығаруың керек, әніңді айтуың керек, мына дауысыңды көрсетпегенде не істейсің бұны сақтап деп айтып жатады. Енді көреміз, енді қазір енді ол кісінің тәрбиесіне көніп жатырсыз ба? Көнемін, әрине. Нәтиже шығарасыз ба? Шығарамын. Қазір үйде отырсыз. Бөбектеріңіз қанша? Енді әрине ұрпақ жалғастығы керек, балапандар тәрбиелеу керек, бірақ өнерді ұмытпаған дұрыс шығар. Әудеп ән айтып жүретін шығарсыз үйде жүргенде де? Әрине ән айтып жүремін. Енді ән айтпасам үйде жүргенде де бір түрлі боласың өзі, қандай шаршап келсең де, ауырсаң да бір ән айтсаң өзі сергіп қара береміз. Иә. Енді бір ұл бір қызымыз бар үйде. Енді сол көбінесе енді өмірге дүние келгеннен кейін ана болу қыз баланың өзі парыз шығар деп ойлаймын. Бір ұл бір қызым бар, Сандуғаш Нұрбол дейтін, мені 6 ай болды биыл. Кішкентай ұлды дүниеге алып келіп отырмыз. Енді менің өнерімнің аралары алшақ болып кетіп жатқанда ол шығар деп ойлаймын. Өйткені баламен
үйде отырасың демалыста. Сонымен үзіліп қалып жатыр, енді қазір енді ұлым да бар, қызым бар, енді ертемен жұмыс жасаймыз деп ойлаймын. Ал енді домбыраңызды қолыңызға алуға мүмкіндіктер туа ма? Қазір алдымызда қазақтың қара домбырасы тұр. Бәлкім әу деп шертесіз, баланы жұбатқандағыдай ән айтып. Енді баламен отырсам да үйде енді көбінесе дайындаламын. Енді айтып берейін бір әнді. Арқаның әні насихаттаймын дейсің. Қазір өзі домбыраға арналған композиторлардың, қазіргі заман композиторлардың әндері бар ма репертуарында? Әлде тек қана сол дәстүрлі ән өзіңнің қоржыныңдағы? Домбыраға арналған неме сирек қой деймін өзі. Маған енді қазір басқа тұрғыдан бір-екі композитор әндерін әкеліп жүр. Енді менің клипімді көргеннен кейін сіздің дауысыңызға осы әндер келеді-ау деген бір-екі әуенді әкелді. Қазір енді көреміз. Ән тыңдадым, өте жақсы, халық әндеріне жақын. Енді осы тұрғыдан да қарап көруіміз керек шығар деп ойлаймын. Тек қана домбырамен орындайсыз осы әндерді? Тек ол домбыраға арналған емес. Домбыраға қазір айтуымызға болады жоқ деп. Бұрынғы Иля Жақанов ағамыздың, әйтпесе Кәкімбек ағамыздың әндері қазір жоқ. Ондай әндер келе қойған жоқ. Енді оларды іздеу керек па, бұлай қоржынды толтыру керек па, осы шақ кейде ойландыра ма? Жарқ етіп көріну керек қой халыққа. Кішкене күтіп қалдым, іздеп жүрмін дегенде уақытты өтіп кететін сияқты. Әрине, енді көреміз енді. Мүмкін жастарымыздың арасынан шығатын шығар. Халықтың арасында енді бар ғой. Көрінбей жатқан композиторымыз Қарағанды облысында, Шет ауданда бір жақсы композитор балалар бар деп естимін. Мүмкін солар алып келе ме екен әндерін. Дәстүрлі әнді халыққа ұсынғаннан кейін, әрине сахнаға тамаша үкілі киіміңмен, ұлттық дүниеңмен шыққаның өзі көз қызығатын дүние. Сіз көбінесе ұлттық киімдермен жүресіз бе халықтың арасында? Концерт қойғанда деген? Концерт қойғанда әрине ұлттық киіммен шығамын. Ұлттық киіммен де өте әдемі ғой, біздің жалпы қазақтың киімдерінің бәрі, өрнектері өте әдемі. Бұлай енді күнделікті өмірде жүргенде енді көбімен танымай жатады. Осы сіз ба, ұқсатамыз сізге деп. Өмірде енді кішкене бөлектеу шығармын сахнада, бұлай клиптеріме қарағанда. Дәстүрлі әндер орындағаннан кейін, ұлттық киім кигеннен кейін, ұлттық киімдерге қазір салынатын өзі ою-өрнектерге де қазір дәстүрлі ән айтушылар, орындаушылар көп мән береді. Сіз енді әдемі костюмдерім бар деп айтып қалдыңыз. Оның ою-өрнектеріне мән бересіз бе? Қаншалықты талғаммен қарайсыз? Кім ақыл береді бұл жағынан? Шынымды айтсам, енді мен өзім ақылдасып, жаңағы киім тігетін адам, модельер дейді ғой, сол кісімен тігетін адаммен ақылдасып жасайтын біз киім тіккендей. Болашақта ойлап отырмын, дегенмен де көңіл бөлу керек шығар деп отырмын. Өткен жолы Рамазан Стамғазиевтің интервьюінде өздеріңіз хабарларыңызда айтқан кезде ой салдым, ойландым расында. Көбінесе көңіл бөлмей жатамыз ғой. Мойындау керек. Өнерді насихаттап жүргеніңізге біраз уақыт болды. Халық Гүлбаршынның концертін көру керек, Гүлбаршынның жеке концертін тамашалау керек, халыққа бір есеп беру керек деген сияқты ойлар сізді мазаламай ма? Ішкі жоспарың осы жағынан құпияңызды ашқыңыз келмей ме? Мазалайды ол енді. Халыққа өнерімізді көрсетуіміз керек. Көп айтып, қашан бересің, көп халқымыз айтып жатады, енді қашан бересің концертіні, қашан тыңдаймыз деп жатады, енді құпия болсын ол енді. Болашақта ойымызда жүр ол.
Сізде дәстүрлі ән шырқаушы болғаннан кейін домбыра деген дүниеде өзі енді керек. Тентектің жинайтын шоқпар демекші, домбырашы ағайынның да көбіне енді домбыралар көбірек болу керек. Сізде домбыра қанша, егер құпия болмаса? 4 бар. Ең сүйіктісі қаншасы, қандай, ең қымбат дейміз ба? Енді қатты қымбат емес енді. Жақсы осы домбыра енді ішіндегі. Маған ұнайтын домбыра бұл қолдан жасалған, аршадан жасалған. Нарбек ағамыз өзінің жерлесім. Оның үстіне дәстүрлі, арқа дәстүрінде орындап жүрген әншілеріміздің көбінің қолында осы Нарбек ағамыздың домбыралары жүр. Жақсы жасайды. Енді жаңа Гүлбаршын өзінің сөзінде айтып жатырсың, біз негізінен арқаның әндерін насихаттаушысың деп. Жетісудың әуені бар, өзіне тән, батыстың әуендері бар. Осы жағынан бір кішкене көрмедіңіз ба? Енді білмеймін, жалпы енді Сіздің дауысыңызға кішкене олар өзгеше келмейді деп айтуымызға болмайды енді. Жетісудың әндері мүмкін келуі мүмкін, енді батыстың әндеріне де айта алмаймын. Болмайтын дүниені болмайды деу керек қой. Дауыс шырқаушы емес, оның өзіндік иірімі бар, өзіндік бояуы бар, оның арқа дәстүрінің әндеріне қарағанда өзінің бір ерекшелігі бар. Арқа дәстүрінің әндері енді өте биік деңгейдегі әндер деп айтуыма болады. Шырқау шегі өте биік, бояу жағынан да, әуен жағынан да өте үлкен шеберлік талап етеді ғой. Ал Жетісудың әндері жанға жақын, жүрекке жылы тиеді. Сол себептен тәуекел етпексіз ау шамасы? Иә.
халыққа енді өз-өзіңді көрсету, қазіргі заманның тілімен айтқанда өз-өзіңді көбірек насихаттап, жарнамалау деген нәрсе негізінен жаңағы бейнеклиптер жасау, компакт дискі деген сияқты өзіңнің дауысыңды қалдыру, халыққа көрсету, осы жағынан әрбір өнер адамның жарнамасы осы жаңағы жасаған дүниесімен өзі жарқырап көрінетін секілді. Бірлі жарым клипті түсірдім деп қалдыңыз хабардың барысында. Ол клиптерді жасауға кім түрткі болды, және бұл клип деген дүниені жасау өзі дәстүрлі әншіге қаншалықты қиын соқты, немесе оңай болды? Дегенмен де бұл клиптердің түсірудің өзі дегенмен де қиынырақ болды. Дегенмен соған бет бұрып, осы клип түсіріп, оның ішінде халықты дәстүрлі әндерді көрсетсем осы клиппен деп, осы клипті түсірдік. Енді болашақта енді компакт дискі шығарамын деп жатырмын мен, енді Алла қаласа кассетамды шығарамын деп жатырмын. Сөйтіп насихаттаймыз енді халықтық дәстүр деп ойлаймын. Тағы қандай клиптер түсіруге ойыңызда бар? Халықтық әндерден басқа мүмкін жаңағы жас композитор ұсынып жатқан жаңа әндермен жарқыратып бір клип түсірерсіз. Сөйтіп жарқ етіп жаңаша жұлдыз болып көрінерсіз осы жағы. Онда енді келесі клиптерімізде осындай жасаймыз деп жатырмыз. Жалпы жоспар көп? Жоспар көп. Жасаймыз. Жүзеге асыру жағы қиындық туғызбай ма? Енді оның барлығы қаржыға келіп тіреледі. Әлбетте әйел адамдарға тиын жинауды оңай емес. Әрине бір киімнің өзі қиынға келіп соғады. Енді жасаймыз. Дегенмен ақырын жасаймыз деп ойлаймын. Сандуғаш, ән айтасың ба? Иә. Қандай өлеңдер білесің? Қоғай ем, бідемін жазапамның ауынан, есупем. Ой, бәрекелді. Аязата. Аязата. Осының бәрін кім үйретеді, мамаң ба, папаң ба? Папам. Папаң үйретеді. Бізге енді қандай өлең айтып бересің? Қазір саған Қоғалайды айтып бересің бе? Онда Қоралай ма екен? Олай болса Қоралай деген әнді кім айтады? Киноны показывай. Кинодан көрсетемін. Қане онда Қоралай тыңдайық. Қоғалай кез, қоған саз, алма мойын, қиғас-қас, шекен сауем қағығас. Ой, бәрекелді, қандай. Байқайым, қызың әнші болады, шамасы осыдан кейін не деп ойланамыз? Гүлбаршын, көреміз енді қалай болатын. Қандай тақпақтар білесің, Сандуғаш? Аязата. Сосын тағы қандай? Жетма оғыз, бідемін Буратино. Күн бүгін деген. Күн бүгін дегенді айтып берші бізге. Күн бүгін қандай тамаша. Қазай қопыған жемістігі қараса, бөлге бізге мол тұрған. Ой, бәрекелді. Гүлбаршын, қызыңның өзіңнің клиптеріңде түскен бір-екі сәттерін көріп қалдық. Кішкентай қызыңмен клипке түсудің қиыншылығы бар ма екен? Сандуғаш енді өзін өте жақсы ұстады бұл клипте. Көп енді көрген халықтар айтып жатады ғой, сондай кішкентай болып, бәрін игере білген, шеберлікпен көрсете білген деп айтып жатыр. Енді шеберлігін көрсете білген деп ойлаймын. Әрине қиыншылығы да болды, дегенмен де қатты қиналған жоқпыз. Ойын-сауықты жақсы көретін біздің өнер адамдары әзіл қалжыңға да кетер емес. Қалжыңды да жақсы көретін шығарсыз? Өзім жақсы көремін қалжыңдап сөйлегенді, жалпы жақсы көремін өзі. Олай болса көрермендерге қалжың айтыңыз. Бір көңілдерін көтеретін Гүлбаршын айтып еді деген бір қалжың сөзбен хабарымызды тәмамдасақ. Консерваторияға түсуге келген жылы тіл әдебиетінен шығарма жазамыз ғой. Сол кезде шығарманы жазып, еркін тақырыпқа бірінші шығып кеттім де, бәрі шулап, курстастардың бәрі, орыстың қызы қазақ тілінде шығарма жазайын деп жатыр деп шулап, бірінші жазында шығып кеттім. Сөйтсем, біздің ол кезде декан Мерғалиев ағамыз келіп айтты, кімнің шығармасы деп айтқан ғой. Балалардың бәрі шулап, жаңағы орыстың қызын шығармасы демей ме? Ағайымыз тұрып айтыпты, ой пырмай, түрінің бәрі шешесінікі болғанмен салақтығының бәрі әкесінікі ғой депті. Сөйтсем ана шығарманың сыртына аты жөнімді жазуға ұмытып кетіппін. Сондай бір қызықтар болған.